америка құрама штаттарының хьюстон қаласында ауыр атлетикадан әлем біріншілігі өтуде байрақты бәсекеге қазақстан ұлттық құрамасынан 15 бес спортшы қатысып жатыр бұл дода лицензиялық турнир болып есептеледі бүгін жарыс жолына 94 төрт келідегі әлем чемпионы жасұлан қыдырбаев пен алмас өтешев шықса қыздар арасынан 69 тоғыз келі салмақта жазира жапарқұл мен олимпиада чемпионы майя манеза ел намысын қорғайды естеріңізге сала кетсек кеше жетпіс жеті келіде отандасымыз ниджат рахимов қос жаттығу қорытындысы бойынша үш жүз жетпіс екі келіні көтеріп әлем чемпионы атанды